Англикан шіркеуінің өкілі Бетфорд қаласының епископы Ричард Уильям Брайант Аткинсон қазақстандықтарды бірлік күнімен құттықтайды. Ол елімізге жиі сапарлап, әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезіне үнемі қатысып тұрады. Епископтың қазақ жұртына ықыласы бөлек. Өйткені ұлы дала елінің төзімділік мәдениеті мен өзара сыйластық қасиеті ерекше дейді ол. Келісіммен достықты ту еткен 140 этнос өкілі мен 46 діни қауымдастығы бар Қазақстанды өзге мемлекеттерге үлгі ету керек дейді ол. Қазақстанға соңғы 9 жыл бойы барып жүрмін. Сонда мені таңғалдырған бір нәрсе бар. Ол түрлі этникалық топтардың бірге тұрып, бір тұтас халықты қалыптастырғаны. Бұл өзге елдер үшін бірегей үлгі болу керек. Осындай тәжірибені талдай отырып, бір-бірімізден үйренеріміз көп екендігіне көзім жетті.